Айға сырғаны неге таққан? Бала кезімізде үлкендер ұрсатын. Айға қарап қолыңды шошайтпа деп, қолыңды тістеткізетін. Айға қарап телмірме. Ол дегеніміз, ай адамның жанарын, сұлулығын, терінің жастығын алады екен. Қазақтың салтында мынандай тиім бар. Айға қарап дәрет сындырма. Ар жағы жазылмаған. Қопиясы мынада. Айға қарап дәрет сындырған қыз бала бедеу болады екен. Ешқашан сәбилі бола алмайды. Айға қарап дәрет сындырған ер баланың шәуті әлсіз болады. Яғни ол жұбайына бала тапқыза алмайды. Неге? Ол үшін айды біраз зерттейік. Ай 4 фазадан тұрады. Бірінші фаза ай туады. Екінші фаза ай толады. Үшінші фаза ай желінеді тер жағынан. Төртінші фаза ай жіңішкеріп жоғалады. Есіңізде болсын. Айдың ең қауіпті кезі адам үшін ол бірінші екінші фазасы. Яғни туылып толуға 2-7-де ай күшті энергияны жерге жібереді. Осы кезде теңіздер тулайды. Қышыма, бөртпе, бронхит, давление тағы да басқа аурулар өршиді. Байқасаңыздар, ай желіне бастағанда аурулар өршуі күрт басылып тынышталады. Айдың күшейген кезінде ай кезбе, яғни лунатизм ауру күшіне мінеді. Осының растығын білу үшін мынандай тәжірибе жасадым. Ай туған кезде балта пышақтарды қайрап, ай түсетін терезенің алдына қойдым. Біреуін пышақ пен балтаны орамалмен жауып қойдым, екінші пышақ балтаны ашып тастадым. Таң ата қарасам, ашық тұрған балта мен пышағымның жүзін ай жеп қойыпты, ал орамалмен жапқандарым сол күйде қалған. Міне, айға телмірме, ұйықтағанда ай бетіңе түспесін деген осыдан шыққан. Невропатолог дәрігерлермен сөйлескенде бет аузы қисайған учетта тұрған ем қабылдаған студенттер қаншама Алматы қаласында. Ем жүреді. Массаж, иглотерапия, витамин, уколдар, бірақ беттерінде тыртық іздер қалатындар да бар. Оның себебі ай энергиясының қатты өткені тәрізді. Бірақ дәрігерлер айдың әсері мүмкін десе де, медицинада бұл ауру паралич билла деп аталады. Олар нерв жүйесіне суық деген деп жазады диагнозды. Қызығы, екінші тәжірибе мынандай болды. Ай туғанда шашымды, тырнақтарымды алдым. Ай толған сайын шаш тырнақ тез өсетініме көзім жетті. Келесі айда шаш тырнағымды айдың үшінші фазасында, яғни ай желіне мұжыла бастағанда алдым. Шаш тырнақ 2 жұмадай бая өсетті. Лунный календарь дегенді естігенсіз бе? Жалпы ағаш бау-бақша отырғызғанда, ай туып немесе толып келе жатқанда салсаңыз, жақсы өсетті. Себебі ай қуатымен тез көтеріледі. Ал өлара кезінде не айдың 3-4 фазасында ексеңіз әлсіз, қуатсыз болып, көтерілуіне біраз уақыт кетеді. Ескерту, бизнесті, жаңа жұмысты ай туғанда бастаңыз. Берекесі болады. Себастьян Бах айға қарап әуендерін шығаратын. Ай Бахқа музыка берді, бірақ құлағымен көзінің жанарын алды. Бах саңырау және көзінен айырылып өлді. Бетховеннің өзі лунная сонатаны айға қарап жазып, аяғы саңырауға айналды. Қазіргі ағылшын суретшісі Ли Хадвин ай ауруына шалдыққан. Жастайынан айға қарап ұйықтайтын. Ол түнде тұрып, ұйқылы түрде сурет салады. Ұйқылы суретші деп атайтын Лидің суреттері мүлде басқа галактиканікі деп айтуға болады. Біздің ата-бабаларымыз айдың қыр-сырын жақсы білген. Сол себептен айдан қорғану үшін мынандай іс-шаралар істеген. Ай сырға таққан. Ай көріп әулетіме тиіспейді деп ырымдаған. Балаларының аттарын ай туған, айдын, құралай, айбар, ай сұлу, айбек, толған ай, ай қара, ай жарық, ай гүл тағы да басқа, ай атымен атаса, ай тиіспейді деп жорған. Ай туғанда айға бата берген, ескі ай есірке, жаңа ай жарылқа деп. Ай туғанда әжелеріміз қыз келіншектер бастарына орамал киіп, айға сәлем салған. Ай туралы тыйым сөздер ұрпаққа үйретіп отырған. Айға қарап дәрет сындырма, айға қолыңды шошайтпа, айға қарап келмірме тағы да басқа. Аңыз әңгімелер, дастандар, ертегілер, өлеңдерде, мифтерде де айды тек мақтаған, ешқашан жаман айтпаған, қатері тиет деген. Ай тұрғаннан кейін ұйықтауға рұқсат берген. Ай ұйықтаған адамның бетіне түспесін деп қатты ескертіп, жастардың құлағына құйып отырған. Қылышты қынапқа, пышақты қонышқа, балтаны сапаға салу керектігін қатты бақылаған, себебі ай қайралғанның жүзін жеп қояды. Міне, ай сырғаны кішіден бастап, үлкен ана әжелеріміз құлағынан тастамай алтыннан таққан. Ай сырға таққанға ай тимейді деген. Әшеке бұйымдардың тылсым құпия сырлары кітабынан үзінді. Авторы Ешмағанбетов. Ұрпаққа үйретіңіз. Бұл ата-баба салт. Өте маңызды.